Сәлем, менің есімім Сабиркин және де мен Диснейдің жаңа анимациялық «Аңдар шаһары 2» фильмде Джудиді дыбыстадым. Хопс пен Уайлд күдіктіні қуып барады. Оны біз ұстаймыз. Домалайтын тікен. Не, нет, Джуди! Ойбай! Менің кейіпкерімнің есімі Джуди, басты рөлдердің бірі. Джуди өзіме ұнайтын персонаждардың бірі, өйткені өте ашық, сондай көңіл күйі әрдайым көтеріңкі, әрдайым асығып тұратын, бір шытырман оқиғаларға дайын жүретін персонаж. Менің кішкене өзімнің ішкі жан дүниемді де сипаттай білетін сияқты. Сол үшін Джуди өзіме өте жақын. Біз жақсы топпыз ба? Әрине, бірақ дәлелдеуіміз керек. Осы Джуди кейіпкерінде маған қатты қиын болғаны, Джуди өте қатты тез сөйлейді. Кейбір моменттерде Джудиға ілесіп кету қиын болды. Қазақ тілінде кейбір әріптер, кейбір сөздер бір бірімен ұштасқан кезде байланады сөздер. Дәл осы проектте маған Джудидің ырғағына ілесу өте қиын болды. Бұл істі ашып, тарихтағы ең керемет серіктестер екенімізді дәлелдейміз. Ау, қоянның құлағының тисуші болма. Сөйтіп, ең керемет жұп атанамыз. Шынымды айтсам, Джудидан артық өзім көретін персонаж жоқ, өйткені менің мінез құлқым Джудиға кішкене келеді. Мен армандадым негізі Джудиді, маған ұсынған кезде қуана қуана қарсы алдым. Сол үшін басқа рөлді, шынымды айтсам, көрмеймін. Істі бүлдірсеңдер, екеуіңді жұмыстан шығарам. Біз жыланды табуымыз керек. Мәссаған, мынау жылан ғой! Мен ойлаймын, кішкентай кейіпкерлерге де Джуди бір өте керемет бағыт сыйлайды деп, өйткені болашақта армандарың болсын, мақсаттарың болсын, соған сену керек деген сенімді ұялатады деп ойлаймын. Біз әлемді жақсартамыз деп ант бердік. Бейкүнә жылан біздің көмегімізге зәру. Сэр, тыңдаңыз, біз бүгін сұмдық құпияның ізіне түстік. Сендер екеуің қаланың быт-шытын шығардыңдар. Ал енді мен барлығын реттеуім керек.